Kıran yelim, Kazakstanım. Bugün Kinşiler Mədiniyet Sarayında Respublika Künine oray mektep okuşlar arasında oblıstıq patriottıq ender bayqau öttü. Jas urpaqtın boyuna, yeline, jerine, ultuna degen patriottıq sezimin kalıptastıru Respublika Künin oluqtauğa negizdelgen öner sayısına audan, kalalardan 80'nin astam ümitker qatıstı. Kırtalar! Dağız berim dertşesi boyunca Alaş ordan hürmeti Ulk kenesinin kırağası olup Basım dağız ben Amerikan Bögeyhan saylandı. Республика күніне арналған облыстық әндер байқауы алаш көсемдерінің қазағым деп жандарын пида еткен ұлт зиялыларының қайраткерлік іс-әрекетін қаһармандық болмысын сипаттар сахналық қойылыммен басталды. Өскелең ұрпаққа өткенімізді танытып, ұлтымыздың ұлы тарихи тұлғаларын дәріптеу тамаша әсер берді. Қыран елім Қазақстаным тақырыбында Республика күніне арналған патриоттық әндер орындаушылар арасындағы облыстық байқаудың да мақсат міндет асқақ. Жас жетістіктерімізді отанын, елін, халқын, тілін сүйуге үндейтін, бағыттайтын, соған баулайтын шара өткізіп жатырмыз. Бұл бізде екінші рет, биыл екінші жыл өтіп отыр. 150-дей адам ұсыныс берді. 150-дей адамның 83-і бүгінде іріктеліп алынып қатысып отыр бұл шараға. Бұл шараға 7 аудан қатысып отыр, 3 қала қатысып отыр. Осындай қазылар алқасы бар. Осы шарада бір патриоттық ән айтады. Жас ұрпақтың бойына, еліне, жеріне, ұлтына деген патриоттық сезімін қалыптастыру, отанды сүюге, елдің патриоты болуға тәрбиелеуді мақсат тұтқан байқау 2 жас санаты бойынша өтті. 9 пен 12 жас аралығындағы жеткіншектер мен 13 пен 17 жас аралығындағы жасөспірімдер бір кезеңде вокалдық өнерлерін паш етті. Менің елім, атамекенім, Қазақстаным, алашым деп ұрандай патриоттық әндерді жастар жігерлене орындады. Республика күніне арналған байқауға Абай, Ақтоғай, Қарқаралы, Сакаров, Бұқар, Жырау, Шет аудандар және Қарағанды, Саран, Балқаш, Шахтинск қалаларының қатысушылары іріктелген. Мұндай байқау оқушылардың шығармашылық қабілеттерін дамытуға, вокалдық өнерін дәріптеуге, сонымен қатар өнерге деген құштарлығын арттыруға да үлес қосары сөзсіз. Сайыскерлер бүгінгі өнер сайысына айтарлық даярлықпен келген. Мен бүгін Қазақ батырлары әнін жаттап келдім. Жеңу үшін қаһарман болу керек. Мықты болу керек, батыр болу керек. Республика күніне байқау болып жатыр, соған атамекен әнімен келдім. Бұл ән елім, жерім туралы және де әрбір адамның намысын оятатын ән деп ойлаймын. Мен бүгін туған ел әнін орындаймын. Ол ән патриоттық ән. Елім туралы, жерім туралы ән. Ол ән Қазақстан туралы. Қыран елім Қазақстаным тақырыбымен Республика күніне орай өткізілген облыстық байқауда орындаушылар өнеріне білікті өнер саласының мамандары қазылық етті. Екі санат бойынша жеңімпаздарға дипломдар мен сыйлықтар табыс етілмек. Байқауға қатысушылардың жетекшілеріне де алғыс хаттар табысталады. Бақыт Күлматова, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-ші арна.